Cemesim olum kaygı, mendegi kulum jürek şırıldaydı. Sizlerde jarkın jandar aman bolsa, alaşımın köktüğü çıkılmaydı degen senimdeyiz. Alay solay bolay, tilekleriniz, niyetleriniz sağ olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun osu Haziran'ın bir basında ki o bu Nazım. Bakıttı olsun kadarım, her gün olsun da köylerimiz böyle olsun. Bakır kızımız, bakır yeğen balamız, Allah Teala sizlere camanlık vermesin. Düşmanlarım yerim olsun, dostlarım köp olsun. Bəriniz sizlere maqtan tutamız kadar. Kay vaxta olsa da, olsun ağız arta jürtü kondap, kanca mi kanat, kanca nelerde tüm jatısınlar. Allah razı olsun. Bakıttı olunlar kadarım. Ömür yaşlarımız rahat olsun. Her günümüzde olsunday toylarımız bol edersin. Öz yerimiz, öz yerimiz, öz otanımız da olsun. Bakıttı ömür sürüge Allah da ana nasip etsin. Bakıttı Yeni onun 20% tekinen olsa,
кегинен үйрөтүп берсети солай кетти болсо, ар кайсы атананын тарбиясы, коомдук ортанын тарбиясы адамды саналы этип, улчул этип, осындай батыр этип өсүргөн, ал мына башкандай акебиздин улуу эмгеги деп ойлойм. Көпчүлүк кезде айтып көрмөңүздөр эми. Биздин мына аташтын ар бир тойдо катышканыбыз өзү бир баспасөз жыйналысы сыяктуу өтүп жатат. Өйткөнү биз бул сөздөрдү үнөмү телефондун ар жагынан, экрандын ар жагынан айтып жатабыз. Бул халыктын бир нечеси, бир нече пешта сондуктан тойда, согунбасында, ар кандай бир жыйын ортода осундай өзүбүздүн улутка деген жанашырлык көз карашыбызды улуттун арасынан чыккан батырларыбызды улуттообузду үнөмү айтып отурабыз. Сондуктан кичине сөз узарып кетсе айып кетпеңиздер. Мына арада айтарым, мисалы Бекзат баурубуз, Назигүл карындашыбыз бейне бир кечеги биздин тарыхыбыздагы батырларыбызды көз алдыбызга элестетет. Мисалга Кабанбай батырдын бабабыз Кабанбайдын да жаны Гаухар анабыз бирге жоого чапкан деп аңыздарда барыбыз билесиздер. Кенесары Наурызбайлардын катарында карындашы Бопуш бирге жоого чапкан, аны да билесиздер. Сол сыяктуу мына бүгүнкү таңда Бекзат баурубуздун карындашы, Назигүл карындашыбыз да эч бир ерлерден кем калбай осу Кытай фашизмине каршы күрөштү, агалап атойлоп алдырыш менен карындашыбыз. Ал энди осу катарда айта кетерим, китептерден окуганыбыз боюнча Кенесарынын жауларынын колуна түшүп алас урган кезде өзүнүн эки арманын айткан экен дейт, аттең орундалмадым деп. Сол эки армандын бири 300 башын косуп ата жоо оруска каршы согуш ача алмадым деп армандаган экен. Экинчиси карындашым Бопушту узатып кутторуна колтура алмадым деп кайран бабабыз арманда кеткен экен. Сол Кенесар бабамыздын жетпеген бактына бүгүн мына Бекзат баурубуз карындашын кутторуна колтуруп жетип жатыр. О да болсо Алланын үлкөн рахмети. Эми бүгүнкү таңда мына батыр батыр десе көп адам ойлойт, үстүтөксүз, мына согушсуз бейбит заманда кайдагы батырлык деп. Нагыз батырлык сол мурунку бабаларыбыздын, батыр бабаларыбыздын батырлыгынан бир мыскал кем түшпөйтүн казыр осу мына казактын осу батырларынын батырлыгы. Өйткөнү мурунку ата бабаларыбыздын батырлыгы олардын жауы, олардын кас душпар ата жау карсы алдында турду. Олардын карсы алдындагы ата жауларынын кийим кийиниси де, салт дәстүр үлгүсү баардыгы да мүлдөмгө бөлөк болду. Жау атойлоп алды, ал менен жекпе жекке чыкты. Онун найзасынан немесе бир тал жебесинен өлүмгө соода арман жок, өлдү. Одан бери жүздөгөн миңдеген жылдар өттү. Сол батырларыбыздын аты күнү бүгүнгө дейин халыктын санасында өшкөн жок. Кабанбай бабаларыбыздын аты күнү бүгүнгө дейин урпактан урпакка барган сайын улуктап жалгасып келе жатат. Ал энди бүгүнкү таңда мына Кытай менен алысып отурган өлкөлөрдөгү ошо нарзан төрөлөр тобунун батыр аталуунун себеби ал батырларыбыз өзүнчө деп батыр деген аты калды. Ал энди осу өлкөлөрдөгү топ эгерде осулар үч жыл мурун 2 жыл мурун Серек Жансы ұсталгандан кийин жермен жексен этип жеңилген болсо осундагы турган нарзан төрөлөрдүн баардыгы Кытай менен эки ортаны бүлдүрүүчү, эки элдин достугун бүлдүрүүчү арандатуучу деп урпагыбызга карата болуп калар эдик мәңгү тарыхта. Бирок Алланын каалоо менен ал күнгө калганыбыз жок. Кудайга тәубе, әлі келе жатырбыз. Кудай кааласа Алланын берсе кудай да жакшы жеңистерге жететин бизге Алланын алдында өзүбүздө сенимибиз бар жана солай болатынына Алладан үнөмү дуга тилейбиз. Мурунку ата бабаларыбыздын жаулары карсы алдында болду айткандай Чыңгыз хан отурарды алуу үчүн Жаңгыз Карашоку деген адам отурардын какпасын ачты. Сол Карашоку миңдеген жылдар бою бүтүн казактын санасында Карашоку саттым. Элдин баары билет Карашоку саттым. Миңдеген жылдар бою да жалгыз Карашокунун аты жетти. Шөймөк төңкөрүшүндөгү батыр бабаларыбызды саткан Сарногай. Сарногайдын аты жетти. Баардык адам билет Сарногай десе саттым. Зука батырдын басын кескен Жакыя саттым. Баары билет. Бирок сол ар бир замандын тусунда жалгыз гана бир бир саткыны болду, ал өзү урпактан урпакка карабет болуп келе жатып аты. Ал бүгүнкү таңда Сарнобайлар, Жакыялар, Карашоклар арамызда толуп жүр. Кытайдын фашизмнин жумшак күчүнүн элибизге эндеп кирген соншалыкты арамызда күнүгө чейин ыйыктасып бирге жүрүп Кытайга барган каршы бирге күрөшкөн баурларыбыз күнү бүгүндө каршы бетке чыгып кеудеңе жан жериңе канжарын кадаганда эрксиз турсун өзүң. Осу сыкында энди кашан кай жерден жау чыгарып кай жерден Сарнобай чыгарып билмейтин мынау заманда осундай бир кимдин жау кимдин дос экенин тіпті айыра албай калатындай осындай деңгээлде осындай заманда мына Назигүлдей карындашыбыздын Бекзаттай баурларыбыздын жана осунчама колдоочуларыбыздын аркасында нарзаташтер атойлоп албай келе жатыр. Осындай мен жалгаса беретине жеңиске
Күні бір күн жететінізге Алланың алдында сеніміңіз мол, бақытты болды, Назгүл қарындасым бақытты болды. Басқа бақытқа басқа тілерім жоқ сендерге. Ассаламу алейкум, құрметті ағай. Біз бүгін де Назгүл қарындасымыздың ұзату тойына жиналып отырмыз. Бұл жерде тек қана қарындасымызды ұзатып жатқан жоқпыз. Қарындасымыз тек қана Мақсұтхан ағамыздың қызы емес, бүгін ата жұрттың қызы. Бүгін ата жұрт бір қызын ұзатып жатыр. Назгүл енді қыз бала болып жаратылысы бөлек. Талай еркек істей алмайтын, мықтымын дейтін, мен батырмын, әлінші батырмын ұрпағым дейтін, жігіттердің істей алмаған істерін қорықпай, қаймықпай, батыл, нақты істеп жатыр. Өзі білімімен, өзі санасымен, өзі ақылымен нақты істеп жатыр. Мен мына Ерзат бауырымды бұрындан білемін. Ата жұртқа келіп арыз беруші еді. Бірнеше рет біз Ерзат бауырымыздың арыздарын түркшеге, ағылшыншаға, француз тіліне, араб тіліне аударып шешен медиаларында жариялатқанбыз. Түрі таныс және жылы. Иншалла екі жас бақытты болады. Иншалла бір қазақтың үлгілі өнегелі отбасы болып үрім бұтағымен кейін жайылып бақытты өмір, баяшатты өмір сүреді. Иншалла біз сол күндерге жетеміз. Сол күндерге жету үшін әрине күресіп жүрген ағаларымыз, інілеріміз, қарындастарымыз бар. Біз сонда Серіжан күресі болды, Серіжан лекция оқи берсе болды, Серіжан айта берсе болды, яки Дулат ағаден күресі болды, не Осман Батыр соғыста күресі болды, оған қосылмай, керек кезде әскер бермей, керек кезде малымызды аяп, керек кезде жанымызды аяп тартынып қалсақ, көретініміз сол Осман Батырдан кейін мына Алтайдың қазақтары не болды? Шығыс Түркістанның қазақтары не болды? Кенесарыдан кейін бүкіл қазақ халқы не болды? Кенесарының соңғы ұсталған кезінде, Қырғызстанға қашқан кезінде қасында бүкіл 32 қазақ ұрғындар біреу ғана қалған. Біреу ғана қалған. Кенесары сол жырғағаннан Қырғызстанға қашқан жоқ. Кенесарының бас алғаннан кейін қазақтың жағдайы, халы не болды? Соны ойланайық. Біз өзіміз істеуіміз тиіс. Құдай тағаланың бізге жүктеген міндетін атқармай, соны біреуге артып қойып қарап тұрсақ, ертең біздің де күніміз жақсы болатынына мен сеніңкіремеймін. Иншалла бұдан да жақсы күндерде кездесеміз. Екі жас бақытты болсын. Садиқа Сәменді сүйгенмен екеуі бақытты болған жоқ. Қозы Баянды сүйгенмен Баянды бақыт болған жоқ. Ләйлі Мәжнүнді сүйгенмен оларда қосыла алған жоқ. Жібек Төлегенді сүйгенмен әкелері құда болған жоқ. Еңлік Кебекпен қашқармен осындай қойы болған жоқ. Бәрі қатарды бай, мәзі білгенді бүгін сендерде арман жоқ. Ассалам алейкум. Бүгінгі тойға келген тойшыл қауым, тойдарымыз құтты берекелі болсын. Назгүл, Ерзат, көтерген шаңырақтарыңыз биік, қосауларыңыз берік болсын. Сіз Алла берген халықтың батыр қызысыз. Сіз бақыттысыз. Серіжандай, Бекзаттай ағалардың артынан берген ұлтшыл күрескер батыр қызысыз. Мен жаңағыда жолда келе жатып, жазған сиясы кетпеген Хан Майдан деген өлең оқиын. Себебі Хан Майдан не үшін? Сіз қазір той жасап бақытты болып тұрған мен, бұлайғы
ömürüңіз күреске толы. Әділет, әділет жолында ақиқат үшін күресіп жүрсіз. Ешқашан осы жолдан таймаңыз. Сол үшін осы жолды қалаңыздар. Қанмайдан өтсе дағы басымыздан сан ғасыр қазағындай текті туған барғасын бас имеген Оспан байын ер тұлға азаттыққа соңғы туған хан батыр біздер оның күрескер рухы жалғасы ақиқаттың сарқылдаған арнасы жауыздықтың қиып түсер қылышы қан майданда қарсы шапқан қолбасы бәрін батыр бір құдайын оңдашы білем бір күн дұшпандардың оңдасын қан майданның өтіндегі батырлар қанжығалап келеді әлі олжасын арнамыздың тегі терең болғасын батыр тұрды қан майдың жалғасы бүгін күрес болашағы ұрпақтың тарихтың тасқа басқан таңбасы қан майданнан қазаққа енші бер сатқындықтың бет бейнесін көрсінен ұлтын сатқан елін сатқан ер емес жаудан бұрын нағыз жауын өлтірер жайшылықта қойдан қоңыр қазақпыз досымызға құшақ жайған келші бер әділетсіз достық үшін күрестік әділдікті таптаған соң көршілер әділетсіз достық үшін күрестік әділдікті таптаған соң көршілер дінай бұлайды бұдан кейін өміріміз қан маян болмасын бақытты баяшатты бай қуатты өмір сүрейік халқымыз еліміз аман болсын рахмет бақыттарыңызға жақсыбектің бәрі айтылды енді қайталайтынның да қажеті жоқ деп ойлаймын бірақ жалпы балалар бақытты болсын отбасылар шаңырақтар берік шаңырағы биік болса олар берік болып бақытты отбасы болсын бекзат қарындасымды құттырына қондырып жатсын тойы ұзағынан болсын басшы ұзағынан болсын бағанадан бері айтып жатқан тілектердің бәріне қосылам бұнда әкеміздің мақсұтханға үлкен рахмет осындай батыр ұл қыз тәрбиелегеніне енді қыз барған жерде бақытты боламын деп емес сол елді бақытты қыламын деп барады дейді мысалға енді бағанағы айтып жатқан тілек жүктерден кейін сол әулетті емес бүкіл елді бақытты қылатын қызсы өзіңсің сол үшін ел үшін елім үшін өзің сияқты қыздар халқымызда көп болсын жігіттер де көп болсын ешқандай жаманшылық болмасын бәрімізге енді қалай айтсақ осындай бақытты той ешқашан қайғы болмасын той той болмасын қуанышта жолға берейік армысыздар қайырлы кеш баршаларыңызға баршаларыңызға той құтты болсын енді қазақ даналығында айтады ғой дүние егіз деп барлық нәрсе егіз жақсылық пен жамандық ақ пен қара деген сияқты барлық нәрсе егіз міне ерзаттың шешесі қайтыс болып кеткен әкесі бар қытайда өзінен кейінгі бауыры осы қытайдың лагерінде түрмеде жатыр осы қиындықтың қытайдың несіне зардап шегіп осындай бола тұра қазір міне қандай керемет назигүлдей текті қызбен үйленіп жатыр осының өзі үлкен қуаныш үлкен жаңағы бақыт енді барлықтарыңыз назигүлді мақтапасыздар назигүлдің еңбегін айтыпасыздар шындығында ерзат өте қалай айтамыз өнер адамы ғой ерзаттың еңбегі мысалы қазақстанның түкпір түкпірінде оның қол тимеген өзінің жаңағы суретшілігі мүсіншілігіменен қазақ еліне үлкен еңбек етіп жатқан азамат сонымен қатар осы атажұрттың атажұрт болуында еңбек еткен үлес қосқан адамдардың бірі осы ерзат сияқты біздің арамыздағы қарапайым қытайда туысы қамалған қазақтар нағыз атажұрт кіммен нағыз атажұрт болады осы кеудегер балға шығып бауыр үшін кеудесін оққа тосқан осындай нағыз мейірімді жүректі азаматтардың арқасында нағыз ата жұрт болады болмаса біз кімбіз біз ешкім де емеспіз егер осындай
бауырын құтқаратын, туысын құтқаратын, сол жақтағы қиналған қазаққа қорған болатын, осы жақтағы әділетшіл, ақиқатшыл азаматтар, осы жақтағы ел жұрт болмағанда онда қиын еді. Сондықтан да Ерзатқа және Назимге бұлардың бас қосуына да мен де мәлімдегенде мен себепкер болғандықтан, себебі ата жұрттағы осы бүкіл жұмыстағы сізді осы бойдақтардың басын қосуға да мен өзі асығып басымды қатырып жүретін жайым бар. Сондықтан менің де мәлім деңгейде еңбегім бар. Сол үшін айтып отырмын. Сосын жалпы айтайын деп отырғаным, біздің ата жұрттағы анау Дулат Исабек ағамыздың әпке деген шығармасында айтылады ғой, әпкенің образын айтқан кезде әпке деген қалай десеңіз, жаңағы өзінің әлсіз екенін біледі дейді де, бірақ өзінің сол әлсіздігін білдірмейді, бойында жинап ұстайды. Егер өзінің күйрейтін болса, өзі қасындағы жаңағы артынан ерген бауырларына бірақ күйреп кететінін жақсы біледі. Сондықтан советтік заманда сол әпке, көп деген әпкелердің арқасында осы тәуелсіздік қолға келген. Сол әпкелердің мықтылығына, ол әпке Дулат Исабек ағамыздың шығармасында әпке деген жаңағы әпкесін жазған ғой. Сонда советтік заманда, қиын заманда сол соғысқа барған біздің азаматтарымыз, отанның соғысына қатысып жаңа қиын заман кезінде сол әпкеде жаңағы әпкенің өзі үйленбей бүкіл өмірін тәрк етіп сол бауырлар үшін құрбандық беріп ең ақырында бәрін жай жайына орналастырып сөйтіп бір отаудың шаңырақтың туын шықпай солай не қалған. Сондай әпкелердің арқасында осы тәуелсіздік болды. Ал енді мен сол ата жұрттықтарды сол әпкеге тегегім келеді. Егер біз азбыз, бірақ біз күйрейтін болсақ, бүкіл Қытайдағы қазақ күйрейді, бүкіл Қытайдағы қазақтың үні шықпай қалады. Сондықтан күйремеңдер азаматтар, кеуделеріңді тік ұстап, қатарларыңды молайтыңдар, бәрі жақсы болады. Алда оның үстіне мынау екі текті отбасының кетті ұрпақ жаңағы басын қосып жатқаннан кейін осындай ұрпақтар көбейсек, алда жақсы күндер әлі жақсы болады, қазақтың болашағы жақсы болады, соған сеніңіздер. Жақсы. Мына жерде ата жұрттың жаңағы біздің азырақ көңіліміз бар, ниетіміз бар, бұл жұртқа тапсырайық. Әлгүл, мына астанада келіп отырған біздің қызымыз ата жұрттың есігінің мүшесі. Бүл Ерзат, сіздерге үлкен бақыт тілеймін. Өмірде әртүрлі қиындықтар болады. Екі дүниенің бақытын сізге тілеймін. Назигүл, әрине қоғамға қиын тосу керек, қоғам тосқандарға, бірақ бір ер азаматты бақытты қылсақ, саған шынар. Мына осы Қытай өзінің зұлымдығын бастаған кезде біздің қазақ халқына, оның ішінде білімді адамдарына, зиялыларына, саясаткерлеріне, оның ішінде молда имамдарына, әшейінде елге ақыл айтатын діндарларға да өте ауыр сынақ келді. Сол кезде көсілісіп елдің алдына шығып, елге анауы болмады, мынауы болмады деп жол көрсеткісі келетін көптеген атақты адамдар тырнақшаның ішінде бәрі тығылып қалды. Оның ішінде біздің молда имамдарымыз да біз алдына барған кезде мен өзім бардым алдына. Серікжан айтты, әр қайсы өз тұрған жердегі молда имамдарға барып, діни ұйымдарға барып, Қытайдағы қазақтар үшін дұға жасаңдар деп өтініш жасаңдар деді. Мен өзім Астанадағы муфтиятқа екі рет бардым. Бір рет бас муфтидің секретарымен кездестім, бір рет одан да жоғары адаммен кездестім, айтпай ақ қояйын аты жөнін. Сол кезде санаулы ғана адамдар сол Қытайдағы қиналып жатқан бауырларымызға ашық дұға жасауға батылы барды. Көп сандысы жоқ, біз саяси дұға жасамаймыз деп бас тартты.
Tuğada da sayısı yutuğa boladı gerek. Sol gözde bildik, ya sayısı yutuğa, sen sayısı yemiz tuğa boladığının sol gözde tüsündün. Al yandı sonday kıyındıktan korkpay, tek kana, jüreğinde Allah dep kana, jaratılışından kana korkatın, jaratılgandardan korkpaydın, bağıtıl imamdar sol gözde ortağa şıkta, sonun biriyuğu, arine biriyuğu, osunda kasında oturgan Halibek Bauırın boladı. Осы қанымен бауырым, сол Қытайда қиналып жатқан мұсылмандарға ашып дұға жасады, Аллаға жалбарынды. Сол кезде біз риза болдық. Және бұл діни адамға сай қасиет болатын. Діни адам біреуден емес, бастықтан емес, ақшадан емес, діни адам жаратушыдан ғана қорқу керек. Жалғыз діни адам емес, жалпы бәріміз де. Соның ішінде осы діни адамдар соған бас болу керек. Жаратушыдан ғана қорқ деп ақыл айтып жүрген адамды сондай кезде ортаға шығу керек еді. Міне, сол аузымен айтқаны менен істеген ісі бірдей шыққан бауырымыз Қалибекке Алла риза болсын. Алла екеуіне дәрежесін жоғары қылсын. Қалем бауырым, прикол. Ассаламу алейкум. Көпшілік дұға тілегіміз қабыл болсын. Өзіңізді бауырымыз жасырмақ болды. Бәріміздің ниетіміз, тілегіміз бәріміз бір. Әйтеуір, әр қазағымыз бақытты болса екен. Ермақшын аға, тойымыз құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын, ерзатыңыз бүгін осы еліміздің мықты, өзі бақытты екенсіздер, бақытты отбасы бола беріңіздер. Еліміз аман жұртымыз тыныш болсын. Осы ақиқатқа шақырып жүрген осы кеңселдер, осы елдің көзін ашып жүрген. Сіздер аман болыңыздар, сіздер әрқашан қолдаймыз, бүтін қазақ қолдайды. Президент айтты, ашық-ашық алдында айтамыз ғой, болып қалғаннан кейін. Бүтін әр қазақтың жүрегінде ол шындық бар ғой, ақиқат. Енді еліміз аман жұртымыз тыныш болсын, әрбір шаңыраққа Алла бақыт берсін, тек жақсылық болсын тойда кездесейік. Ассалаумағалейкум, жалпы тойшылы қауым, келген қадамдықтарымды Алланың нұры болсын. Бізде осында бекзаттың мына жігіт жалпымызға қарындас қызымыз болып келеді. Сол үшін осы қарындасымызға арнап, қарындасымды бір ән айтайын, қабыл алыңыздар. Осыныңа ерікті жігіттердің атына. Қанжаласы бір туған қарындасы бай, күн жауғанда жаңбырда жанындасың ай. Қарғалмасқан кезіңнен жетеді. Bol canlardan oyları
бөлегеді, ел дегенде әрине зерегеді. Негізі Бекзадаға осы тойды кешке емес түске бірге бастау керек еді. Мына енді ата жұртқа ел келіп, қауым болсын. Ерзат пенен Әзігүл ауыл болсын. Әлгінде Бекзат ағам айтқандайын саяси дұғамыз қабыл болсын. Басқаға айтыңыз, басыңыздың денсаулығы ең бастысы, барсаларыңыздың тілек ниеттеріңіз қабыл болсын деген ниеттеміз. Бір әдемілеп суретке түсейік, ә? Давай, давай. Содан кейін қайтайық.